Саяси науқанға қала тұрғындары да белсене қатысып, өз дауыстарын беруде. Елдің ер теңіне бейжай емес, ана мен бала орталығындағы жүкті әйелдер, жас босанған аналар мен перзентхананың қызметкерлері де. Айта кетейік, өңірдің емханаларында дауыс беруге барлық жағдай жасалған. Кез келген науқас өз таңдауын жасай алады. Бұл ана мен бала орталығындағы жас босанған аналар мен жүкті әйелдер бөлімі. Алтын құрсақ аналар маңызды шарадан тыс қалмаған. Бүгінгі жасаған таңдауымыз ұрпағымыздың келешегіне тікелей байланысты, дейді олар. Қымбат Мақатаева жас ана. Ол әзірше жаңа туған нәрестесін бауырына алып, мауқын баса алмауда. Бұйыртса, кішкентайымен бірге үйіне барады. Мен өзім жақында босандым. Өз дауысымды маңызды деп болғандықтан мен дауыс бердім. Ана мен бала орталығындағы сайлау учаскесінде дауыс берушілерге қолайлы жағдай жасалған. Барлығы бекітілген талаптарға сай. Дауыс беру жәшігі, бюллетендер, жасырын дауыс беруге арналған кабиналар барлығы орнатылған. Бүгін президент сайлау күні бізде мына 60-шы сайлау учаскасы бойынша өтіп жатыр. Негізі сайлау беруге біздің ана мен бала орталығы бойынша 237 әйел тиісті. Соның 170-і дауыс беріп үлгірді. Бір тәуліктің ішінде бізде 16 нәресте дүниеге келді. Оның 9-ы ұл, 7-і қыз. Сайлау нәтижелі өтсін. Саяси науқан қарсаңында ана мен бала орталығында 16 бала өмірге келген. Барлық нәрестелердің жағдайы жақсы. Алдағы уақытта үйлеріне жіберіледі. Фатима Тілеханқызы, Диас Талғатұлы, Алтай ақпарат.